Ringo Milk serktestigi asıl tokumda sıyırlardın alğashkı tabının alıp geldi. Sütte mal jılıda jaylı korularga kamalıp, alğashkılara tüldey de bastad. Osılayşa bir neşe jıl boyu türlü kedergege tap bolgan joba jüzege asa bastad. İsterinizde sala gidelik, agroqurlum 4 milyard tenge köleminde jeñildetilgen nesiyege ie bolıp, süt tavarlı fermasının kurlusun kolga alğan bolatın. Şizotikvas Golstein Friz tuxumda sıyırları Kazan ayında Avstriyadan əkelingen et. Alda kündere oların qatar tağı da tolıqıp 640-ka jetpekşi. Qazırın özünde keng sarayda zäulüm qora malğa tolğan. Mında iri qaraqa erekşe kütüm jasalğan. Birinci kezekte sıyırlar 3 mezet sapalı azıqpen qaptılğan. Olardın azığının kuramında en aldımen jitnek, erkek şöbeyandı, odan kene sürlüm, salon, konsentratlardan arpa, sonmen qatar şırot, kündak şırotı. Сонымен қатар қосымша азық ретінде біздер бұлардың адаптируіне жақсы болу үшін, яғни оңалдың денсаулығы сонымен қатар осында тезірек жерсініп, жақсы мөлшерде азықтанып, толық құнды азықтан алынбаған минералдар алу үшін қосымша минерал добавкілер бар. Премикстер бар, Лизонец, Кристалликс. Сондай барлық азықтар қолданылады. Сыйырлар қорада емін еркін жүріп, тек жыл су ішеді. Ал олардың қасынып, терісін тазарту үшін айналып тұратын массаж щеткалары қойылған. Мұнда қашырлар кезекте тұрады десе де болады. Үлкен табының тезегін жинауда толық автоматтандырылған. Нәтижесінде малды бағып қағу процесі де көп жұмыс күшін қажет етпейді. Екі қызметкер жеткілікті. Қазір әкелінген малдың алды төлдей бастады. 50 бұзау күтімге алынған. Бұл да жүйелі жұмыс талап етеді. Жаңа туған бұзауды анасынан туылған сәтінде ерте айырып, сосын кептіруге арнайы кептіретін жерге апарамыз. Кептіріп алып, бір сағаттай уызын беріп, 4 литр уыз ішеді. Уыз ішкеннен кейін сол жерде ветеринарный жұмыстар жасаймыз, обработкасын жасаймыз, вакцинасы бар егілетін. Сосын бір сағаттан кейін мына өзінің жеке үйшігі бар, әкеліп осына жасаймыз, қоямыз. Қойып, осы жерден сүтін күніне 3,5-нан таңертең 3,5 кешке 3,5 литр береміз, күніне 7 литр береміз 12 сағат арасында. Сүтті сиырлар қысы жазы қорада тұратындықтан қажетті мал азығы да алдағы жыл жарым уақытқа әзірленіп қойылған. Серіктестіктің иелігінде 4000 гектар ауыл шаруашылығы жері болса, соның 1000-ы суармалы егістіктер. Қазіргі таңда агроқұрылымда 50-ге жуық адам жұмыс істейді. Көпшілігі жоғары арнайы білімді мамандар. Ферма сүт өндіруге арналған швейцарлық құрал жабдықтармен жарақтанған. Жақын күнде осы біздің жаңа сауын цехымыз қосылады. Бұнда дейтін жаңа мана көрсетіп кеткендей, бұнда 40 бас сиыр бір уақытта сауылады. Жаңағы бұл сиырлар енді өздері ерекше, сондай сүтті уақытта сиырлар болып саналады. Сиырлардың бір сауғанда ең алдыңғы рекордсмендері 35-40 литрге дейін сүт береді. Әзірге сүт саттыққа шығарылғанмен алдағы жылдары қайта өңдеуге ден қойылады. Оның ішінде ірімшік, айран, май, қаймақ сияқты дайын өнімдер өндірісі жолға қойылмақшы. Рауан Дәлей, Алмас Айдетов, Алтынбек Қабделов, Ақжайық телеарнасы.